Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Ақордада мемлекеттік қызмет саласындағы өңірлік хабтың басқарушы комитетінің төрағасы Әлихан Байменовті қабылдады. Кездесу барысында сала басшысы президентке өңірлік хабтың осы кезеңге дейінгі жұмысының қорытындылары мен алдағы жоспарлар жөнінде баяндады. Хабтың орнықты дамуы мақсаттарына қол жеткізу жолында өңірлік және өңіраралық ынтымақтастықты дамытуға үлес қосып отырғаны айтылды. Сондай-ақ қазіргі кезде Сингапур орталығымен бірге оның мемлекеттік қызмет саласында білім мен тәжірибе бөлісе танымал ұйымға айналған дата өтілді. Астана хабына қатысушылардың саны 34 елмен 5 халықаралық ұйымға дейін өсті. Кездесуді қорытындылай келе президент Байменовке отандық мемлекеттік қызмет саласын жетілдіру үшін инновациялар мен озық халықаралық тәжірибелерді енгізуді тапсырды. Мемлекеттік қызметті жетілдірудегі әріптестік үлкен сұранысқа ие болып отыр. Сонымен қатар Біріккен Ұлттар Ұйымы бұл хабтың жұмысын елбасының жан жақты ынтымақтастық пен әріптестікті дамытуға бағытталған үлкен кең көлемді саясатының бір тармағы деп таниды және 2014 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының комитеті хабқа арнайы сыйлық беріп, биыл Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының жоғары деңгейі комитетінде хаб үлгі ретінде қарастырылды. Әлемдегі 34 дамыған елді біріктіретін экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы Астана хабы арқылы осы ұйымның қағидаттары мен стандарттарын аймақ елдеріне тарату жобасында қарастырып отыр.